Балабақшада тәрбиеші апай бір күні балаларға үлкен қораптағы ойыншықтарды реттеп қоюды тапсырады. Қорап тым ауыр екен, Айгерім оны өзі көтермек болады, бірақ көтере алмайды. Апай, бұл қорап ауыр екен? Иә. Кел, көмектесемін. Әйгерім, мен саған көмектесейін. Екеуміз бірге көтереміз. Екі бала қорапты бірге ұстап көтереді. Бірге көтергенде қорап соншалықты ауыр емес екен. Айгерім, мына ойыншықтарды да қорапқа бірге жинайық. Балалар қорапты орнына қойып ішіндегі ойыншықтарды да тез жинап шықты. Міне балалар, бірге көтерген жүк жеңіл деген осы. Бір-біріне көмектессеңдер, кез келген қиындық жеңіл болады. Балалар бір-біріне бас изесті. Сол күннен бастап ауыр істі көрсе, міндетті түрде бірге атқарып, достықпен көмектесуді әдетке айналдырды.